Волейболдан Түркістан облысының чемпионаты өтті. 2008-2009 жылы туған жасөспірімдер арасында ұйымдастырылған чемпионатқа облыстың аудан қалаларынан келген 13 командадан 200-ге жуық спортшы қатысты. Спорттық шараның өтуіне Жетісай спорт клубы коммуналдық мемлекеттік мекемесі ұйытқы болды. Облыстық чемпионатты өткізудегі мақсат жастарды спортқа баулу, бос уақытты тиімді өткізу және салауатты өмір салтын насихаттау. Чемпионаттың ашылу салтанатына қатысқан Жетісай ауданы әкімінің орынбасары Серік Пірімбеков спортшыларға сәттілік тілеп, нәтижелі ойын көрсететініне сенім білдірді. Жетісай командасынан бір команда құрама команда құрылған. Ол яғни Жетісай спорт клубының командасы, оның жаттықтырушысы Қияш Менлан деген. Ол жерде ойнап жатқан 3 ойыншымыз Түркістан облысының құрама командасымен қазіргі таңда 3 мәрте өткен жылы біздің Қазақстан Республикасының чемпионы болған жігіттеріміз ойнап жатыр. Осы жастарды қолдау үшін Түркістан облысының барлық аудандарынан командалар келіп отыр. Қазақстанда қалалар мен аудандардың барлық команда қазіргі таңда қатысуда. Ертең ақтық кезеңге ойындар өтеді. Чемпионат 9-11 ақпан аралығында өтіп, оған 2008-2009 жылы туылған жасөспірім ұлдар қатысты. Нәтижесінде 3-ші орынға Түркістан қаласының командасы жайғасса, 2-ші орынға Бәйдібек ауданының құрамасы табан тіреді. Ал 1-ші орынды иеленген Жетісай ауданының спортшылары чемпион атанды. Жарыс барысында төрешілерге де құрмет көрсетілді, үздіктер марапатталды. Жетісай қаласына спорт басшысына рахмет көп көп. Осыны ұйымдастырып атқанына, аудан әкіміне оған да рахмет. Бүкіл спортымыз дами берсін. Мына жерде осы жерде Қазақстан чемпионаты өте берсін. Мына спортшыларға сәттілік тілейміз. Қазақстан чемпионатқа шығып жүрген балаларымыз бар бізде Ортабас ауданында. Оны барлық аудандар біледі Қазақстанда. Кешегі чемпионатта бірінші орын алып келді. Осы Шымкент қаласында өтіп жатыр. Оның ішінде де бар Ортабастың ішінде балалары бар. Жақсы балалар, жаман емес. Волейбол жақсы дамып жатыр бәрі қазір. Жарыс соңында жеңімпаз аталған командалармен үздік ойыншы, үздік қорғаушы, үздік шабуылшы және үздік доп ұзатушы номинациялары бойынша анықталған жекелеген ойыншылар медальдармен, дипломдармен және заттай бағалы сыйлықтармен марапатталды. Айта кетейік, үздік ойын көрсеткен әуе доп шеберлері жасөспірімдер арасындағы облыстың құрамасына жолдама алатын болады. Нұрлан Пайызов, Бақыт Байларов, жаңалықтар.